Көкшетауда үй өртеніп, бір адам көз жұмды. Қайғылы оқиға түс кезінде болды. Қызыл жалынды 1 сағат 20 минут дегенде әрең сөндірген. Үйден 80 жастағы қарияның денесі табылды. Түтінге уланып қалған ол өрт шыққанда баспанада жалғыз болған. Негізі үйде барлығы 6 адам тұрған. Органами полиции. Полиция органдары жедел тергеу шараларын жүргізіп жатыр. Сот медициналық және өрт техникалық сараптамалар тағайындалды. Өрттің шығу себебі әлі анықталуда. Алдын ала болжам жасауға да ерте. Үйден табылған 1942 жылы туған әйел адам өлімінің себебін де сараптама анықтайды.